Шаншар абыздың 3 қатыны болыпты: қыздан Бике, Айбике, Нұрбике. Нұрбикеден Тілеуке және Бертіс туады. Тілеуке Бертістің Бертісі, 17 ұлды Бертіс атанған. 17 ұл ат арқасына мініп, соңынан ерген соң, жалғанның жарты пәлесі болған. Басына құстың қауырсынын қадап алып, Қарқаралы хан Бертіс атанған. Ташкентті барып шапқан, талаған. Мұны Бұхара ханы естіп, соғысуға келген. Сонда Бертістің Бұхара ханына айтқан сөзі: 17 ұлым бар, сен түгіл Құдайдың да өкпесі қабынып, алса да зорғалар депті. Бұхар ханы мынау Құдайдан қорықпаған екен. Құдайдан қорықпағаннан қорық деп еді, деп қайтып кетіпті. Бертіс үйіне келіп түскен соң, 17 ұл 3 күннің ішінде ақ тышқақтан сап болыпты. Бертіс дымсызбай, ас су ішпей, теріс қарап жатып алыпты. Сол заманда Қаракесек ішінде Бекмысық атанған әулие қожа бар екен. Өзі сыйынғанда Сақмар баба деп сыйынады екен. Бертістің балаларына бата, өзіне көңіл айту үшін Бекмысық кіріп келгенде, жанға басын көтермей жатқан Бертіс ұшып тұра келіп қожаға қол беріп амандасып, айтқаны: сенің әулиелігіне сенемін деп, жоқ жерде асылық айтып ұрылып қалдым-ау. Сенің әулие еместігіңді білсем, айтпайтын едім депті. Сонда Бекмысық айтыпты: теректің өзіне түскен өрт еді. Бұтағына қағып жібергендігім ода қолдағаным емес пе? Тұр, бір тоқал ал, 3 ұл туады. Бірінің атын Бектемір қой, бектік, байлық үрім бұтағынан тепкілесе кетпейді. Бірінің атын Қызылқұрт қой, құртша құжынап, битше быжынап, мал бітеді, үрім бұтағы бай болады. Бірінің атын Әуез қой, байлық мұның ұрпағында да болады, бірақ сылдыр, моншақ, секекшіл ертеңгі уәдесі түске жетпей тұғым болады. Солардың ұрпағы күні бұл күнге шейін Бекмысықтың айтқанындай болды да қойды. Қаракесектің сөйлемпаз, сөз тапқыштары осы Бертіс ұрпағынан болады. Бектемірден Битен, Шитен, Мүшеке туады. Мүшекеден Қазанғап, Қазанғаптан Тәттімбет, Ерімбет, Жақсымбет. Тәттімбет Мұса Секербай заманында Қаракесекте 3-тің бірі болып атағы шыққан. Өзі бай, өзі өнерлі, өзі бет біткеннің сұлуы, өзі шешен.